Қазақ сөзінің түп тамыры. Қазақ деген атауды ұлтымызға тәңірлік Құдай берген. Басқаша мүмкін емес. Қазақ ұлтымыздың есімі қалай пайда болғаны жайлы әртүрлі ойлар айтылып, шешімі табылмай, күрделеніп кеткеніне сандаған жылдардың жүзі болды. Қазақ сөзі оңға да, солға да оралып, қазақ, қазақ деп айтылады. Қазақ сөзі бүкіл әлем қалай айналса, дәл солай айналады. Қазақ сөздің осылай оңға, солға оралып айтылуын қазақ орап айту десе, ғылымда палиндром, орысшасы перевертыш болып табылады. Қазақ сөзі терең ой жасырылып, күрделеніп, құпиясымен сырын ішке бүгіп, ақиқатты құрсағына шегендеп, тыншып жатқан қасиетті де құдіретті ұлт есімі. Қазақ сөзін саралайын, талдайын, ғылымға жақындатайын. Қазақ сөзі ғылым тіліне былай аударылады. Қаз, капай, ақ, клетка. Қазақ сөзі капай, клетку деп ғылым тіліне аударылып, ойды ойға жалғап, әр сөз даналыққа кенеліп, тұжырым болып, ғылыми қалыпқа құйылады. Ғылым болса, клетка является основой строения любого организма, а при размножении связывающим звено двух поколений дейді. Ақ сөзі клетка болып, ғылыми тілге айналып, ұлы тұлғаға ие болды. Дегенмен, ақ деген сөз орысшаға белый болып аударылады деп айтатындар бар, орынды қарсылық болғандықтан жауап беріп кетейін. Асылында клетка мөлдір ақ түсті. Өмірдің негізін құрайтын жанды зат екеніне ешкім дау туғыза қоймас. Дау осымен бітсін. Сондықтан ойды ойға жалғар деген мақсатпен ақ сөзін саралап талдайық, қамырдай илеп иін қандырайық. Мүмкін ажыратар. Ақ сөзі орап айтсаң, қа болып шығады. Ал бұл жердегі қа сөзі нені білдіреді? Қазақта қа деген сөз болуы мүмкін бе? Әрине, сұрақтан сұрақ туындап, есті тандыруы мүмкін. Түп мақсат белгілі болғандықтан сөзді бірден ғылыми тілге айналдырсақ, қа цитоплазма, ал ғылым цитоплазма составляет основную массу клетки дейді. Ал ақ пен қа сөздерінің басын қоссақ, аққа деген сөз шығып, біздің ақиқатқа бет бұруымызға тағы бір қадам жасатады. Себебі қазақта аққа Құдай жақ деген қанатты сөз бар. Енді осы аққа Құдай жақ деген қанатты сөзді саралап талдасақ, төмендегідей керемет түсінік пайда болып, айтпақ ойымыз тағы да шежіре генетика сөзінің маңына жинақталып, қазақ дүниетанымы ғылыми арнаға түседі. Ақ клетка, қа цитоплазма, Құдай Бог, жақ зажги огонь. Сөздің басын қоссақ, в клетке цитоплазмы, Бог зажги огонь деген сан рет қайталасаң да, мағынасын өзгертпейтін құдіретті сөз болып шығады. Сезем, шатақ, қазақ клетка туралы білуі мүмкін емес деп, екпіндеп айтылған даудан басталып ұзаққа созылуы мүмкін. Егілген егін бар, жалмайтын шегіртке керек. Шегірткелер қашанда табылады. Қазақ ұлтының
небір ғасырларды артқа салып, шежіре арқылы ұлт болмысын бақылап, ұрпақ қамын ойлап отырғандығын ешкім теріске шығара алмайды. Ал біздің қазақ түп тамыр, тұғиян, үрім бұтақ, жүз, жеті ру, жеті ата араламай қыз алма, қыз берме деп тұқым қуалау заңын қатал сақтап, текті жермен құда болып, жаман тұқым туғызбаудың қамын жасап, ұрпақтың азып кетпеуін ойлап, ақ, яғни клеткаға тиесілі заңдарды орындап отырған десек, артық кетпейміз. Табалдырықтан 21 ғасыр аттады. Клетканың болмысын зерттейтін ғылымның заманы басталып, әңгіменің барлығы клон деген түсініктің маңында өрбіп, әлем елдерінің өмір мен өлім жайлы көзқарасы мен ойы басқа жаққа ауып кетті. Себебі ғылым ақты тереңнен зерттеп, цитология ғылымын ашып, генетика ғылымын өркендетіп, соңғы 100 жылда ғажайып жаңалықтар ашып, 12 мүшеңді өсіреміз, мәңгілік жас боласыңдар, өлгенді тірілтеміз деп, ғылыми дәлелдерді адамзат баласының алдына жайып салып отыр. Тоқтар Бейсенбинов, Ақиқат кітабы 47-48 беттердің аралығы.